Бүгін біздің әңгімеміздің тақырыбы дәшті қыпшақ. 13-ші ғасырдан бастап 15-ші ғасырға дейін осы ұлы қазақ даласында болған тарихи оқиғалар жөнінде әңгіме болады. Жалпы мына енді тарихнамада, қазіргі тарихнамада осы кезеңді Алтын Орда кезеңі деп атайды. Алтын Орда деген ұғым өзі мына сол мемлекет болған кезде Алтын Орда деген болған жоқ. Бұл кейін пайда болған сөздер. Сөйлем осы Алтын Орда деп тек қана 16-шы ғасырда орыс жылнамаларында Казанский летописец деген жылнама бар. Сол жылнамада алғашқы рет Алтын Орда, Золотая Орда деген сөйлем пайда болады. Ал енді сол мемлекет болған кезде Алтын Орда деген сөз болған жоқ, бірақ біздің бүгінгі лексиконымызға ол кіріп кетті. Сондықтан Алтын Орда дегенде де қателік болмайтын шығар. Бірақ негізінде осы 13-ші ғасырда Қазақ даласында пайда болған мемлекет сол кездегі деректерде жошы ұлысы, немесе ұлы ұлыс, немесе сол кезде билеген хандардың аттарымен Жәнібек ұлысы, Өзбек ұлысы, Тоқтамыс ұлысы деп аталған. Бұл енді бұндай жағдай тек қана жалғыз осы ұлы ұлыс емес, жалпы орта ғасырлық мемлекеттерге тән нәрсе, тек қана біздің тарихымызда ғана емес, сонымен бірге Европа тарихында да, Ресей тарихында да болған жағдай, мысалы, Киев-Русь деген сөйлемді ол кейін ғана пайда болған, ол кезде, мысалы, өздері олай ешқашан бұл мемлекетті атаған жоқ. Басқа мемлекеттерде солай көбі, мына біздің білетін атаулар бұл енді кейін тарихшылар, немесе әдебиетшілер, немесе жылнамашылар берген атаулар. Мына біздің өзіміздің тарихымызда да солай. Мысалы, Түркеш қағандығы дейміз, Қарлық қағандығы дейміз, мына Қимақ мемлекеті дейміз, осы жаңа айтып жатқан Алтын Орда дейміз, одан кейінгі мемлекеттерде олар ешқашан өздерін өзі сол жердегі халық олай атаған жоқ. Мына біз осы жошы ұлысының тарихын 13-ші ғасырдан бастаймыз. Жалпы 13-ші ғасыр өте қызық кезең мына дала тарихында. Бір үлкен дәуірдің басы деп есептейміз біз қазір 13-ші ғасырды. Бұл Шыңғысхан тарихымен байланысты. Қазіргі орталық Азия жерінде, Монголия жерінде 13-ші ғасырдың ең басында жаңа мемлекет құрылды деп есептеледі. Монғол мемлекеті Шыңғысхан құрған сол мемлекеттің құрылуынан біз қазір орта ғасырлық тарихта жаңа кезеңді бастаймыз. Бұл енді 19-ші ғасырдан қалыптасқан кезеңдерге бөліну. Дамыған орта ғасырлар деп есептейді 13-ші ғасырдан бастап. Бұл енді кезеңдерге бөлгенде дұрыс шығар осылай 13-ші ғасырды бөлу. Ал енді бірақ нақты тарихи жақтан қарасақ, мына бұл мүлдем жаңадан пайда болған мемлекет емес әрине. 13-ші ғасырда Шыңғысханның мемлекеті құрылғанда оның негізі болған. Оның негізі бұл оған дейін сол жерде болған ұлы дала империялары, оның ішінде Хун империясы, одан кейін Хун империясының негізінде Түрк империясы пайда болады, Түрк елі. Түрк империясының негізінде 13-ші ғасырда Монғол мемлекеті пайда болды. Бұл тарихи байланысты мына деректері бойынша осы байланыс өте жақсы көрінеді. Жаңа айтып кеткендей, мемлекеттердің атауларын кейін 19-20 ғасырда тарихшылар берген. Монғол империясына дейін болған мемлекеттерді жеке-жеке мемлекет ретінде қарау дұрыс емес. Біздің білетін мына Батыс Түрк қағандығы, Түркеш қағандығы, Қарлық қағандығы деген, Қарақан мемлекеті деген, және Орталық Азиядағы Ұйғыр мемлекеті, Қырғыз мемлекеті деген бұл жеке-жеке мемлекеттер емес. Бұл әулеттердің аттары. Сол мемлекетте бір сол көшпелі халық бір жерде, бір территорияны мекендеген, саяси жүйесі
қалыптасқан, бірақ әулеттер өзгерген кезде, біз оны қазір басқа атпен атай бастадық, әрбір мемлекет. Сондықтан жеке бір көне қырғыз мемлекеті болған жоқ, мына ұйғыр мемлекетінен бөлік. Ол бір мемлекет, бір халық, бір үлкен территория, бірақ әулет өзгергенде біз ол сол мемлекеттің атауын қазір басқаша атаймыз. Сондықтан солай мемлекеттер өзгерді деген көрініс болады. Сондықтан осы қырғыз қағандығынан кейін, қырғыз әулеті сол тақтан түскеннен кейін, соның негізінде бірнеше түрк тілдес мемлекеттер пайда болды. Соның ішінде көне Найман мемлекеті, көне Керей мемлекеті. Сонымен бірге осы Керей мемлекетінің құрамында монғол ұлысы қалыптаса бастады. Жалпы біз қазір монғол тайпалары дейміз, бірақ оның да дұрыс түсіну керек, монғолды монғол қылған, жалпы монғол деген атау тек қана 13-ші ғасырдан бастап қана тарай бастады. Монғол деген атты халқына берген Шыңғысханның өзі. Монғол тілдес тайпалар болды, оны болмады деп айтуға болмайды. Монғол тілдес тайпалар болды, бірақ ол қазіргі бүкіл Монголияны мекендеген жоқ, ол көбінесе мына солтүстік жақта, қазіргі Бурятия жақта сол жерді мекендеген тайпалар, сосын осы монғол тілдес тайпалар 12-ші ғасырда осы үлкен Керей мемлекетінің құрамында болды. 11-12 ғасырлардың ішінде осы Керей хандығы бірте-бірте бұрынғы мына түрк қағандығына кірген, одан кейін сол ұйғыр әулетінің қол астында болған, қырғыз әулетінің қол астында болған тайпаларды біріктіре бастады. 12-ші ғасырдың соңына дейін расында да осы бүкіл ұлы далада көшіп жүрген тайпаларды қайтадан үлкен көшпелі империяға қосу әрекетін жасатты. Мына енді келесі керейт әулетінің хандары. Оның ішінде ең белгілі осы Шыңғысхан тарихымен байланысты Тоғрыл хан. Оны Оң хан деген атпен білет тарихта. Европада оны Иоанн деп, пресвитер Иоанн деген атпен білет. Бұл расында да осы түрік тілдес және монғол тілдес тайпаларды біріктіруге әрекет жасап, кәдімгі осы үлкен империяны құра бастаған билеуші. Ал енді одан кейінгі тарихты біз монғолдардың құпия шежіресі деген жазба деректерден білеміз. Бұл Шыңғысханның Шыңғысхан болуы, Керей билеушілерімен күресі, және де осы Оң ханы тақтан түсіргеннен кейін оның тағына отырып бүкіл көшпелілерді біріктіру тарихы. Өзі Шыңғысхан ешқашан мен жаңа мемлекет құрдым деген жоқ. Осы жазба деректе бұл өте жақсы айтылған. Ешқашан осы болмаған мемлекет, болмаған жерде мемлекет құрдым, бірікпеген тайпаларды біріктірдім, жаңа мемлекет құрдым деп айтқан жоқ. Осы 1206 жылы Керей ордасын басып алып, Оң ханды өлтіргеннен кейін, өзі өлтірмейді, ол қашып, мына деректер бойынша қашып, наймандардың шекарасында, олардың найманның жауынгерлер кездестіріп, оны танымай өлтірді дейді деректерде. Бірақ нақты қалай болған біз айта алмаймыз, ол жалғыз бірақ деректе жазылған дүние. Өзі Шыңғысхан мінекей мен алтын таққа отырып, енді ұлы билеуші болдым деп айтады. Мына құпия шежіре деген деректің өзі өте қызықты дерек. Мына біз оны қазір монғолдың құпия шежіресі деп айтамыз, бірақ бұл дерек ешқашан олай өзі аталған жоқ. Оның біз ең алғашқы табылған нұсқасы Қытай тілінде жазылған Юань Чао Биши, Юань әулетінің ішкі тарихы деген атауымен белгілі.
Оны 19-шы ғасырда мына орыс православ миссиясының қызметкерлері тапқан Қытайда. Одан кейін монғол тілінде бірақ Қытай иероглифтерімен жазылған нұсқасы табылды. Біздің білетін текст тек қана сол Қытай иероглифтерінен аударылған. Оның өзі түп нұсқа емес, оригинал емес. Ол көшірме 19-шы ғасырда сол мемлекеттік архивтерде болған нұсқадан жасалған көшірме. Сондықтан біз сол кезде қай тілде осы дерек жазылғанын біз нақты айта алмаймыз. Әйтеуір бізге дейін жеткен сол Қытай иероглифтерімен жазылған монғолша нұсқасы бұл таза қазіргі монғол тілінде жазылған жоқ. Ол жартылай монғолша, жартылай түркше жазылған нұсқа. Өте көп түрк сөздері бар ішінде. Мына қазіргі әлгі пиджин инглиш деген тіл сияқты шала тіл ғой. Шала монғол, шала жартылай түркше жазылған дерек. Сондықтан мына кейбір біздің қазіргі зерттеушілер Шыңғысхан қазақ, құпия шежіре қазақ тілінде жазылған деп айтады. Оның енді мүлдем дұрыс емес деп айту қиын, себебі арасында да ол жартылай түркше жазылған дүние. Енді әрине ол кезде қазақ жөнінде біз айта алмаймыз. Қазақ деген, біздің білетін қазақ деген этнос ол кейін қалыптасқан этнос. Бірақ сол кездегі жошы ұлысы ғана емес, сонымен бірге ұлы монғол империясы да таза монғол империясы болған жоқ. Бұның халқының көбі түрк тілдес тайпалар болды. Сондықтан мына ол ұлы монғол империясы бұл жалғыз монғол халқының тарихына ғана байланысты емес, сонымен бірге бұл жалпы монғол тілдес, түрк тілдес халықтардың ортақ тарихы. Ал енді осы ұлы монғол империясы, ұлы монғол елі қалыптасқаннан кейін өте тез монғолдар сол кездегі белгілі айкуменаны, сол кезде белгілі елдердің көбін өз қол астында біріктірді. Солай 13-ші ғасырда мына қазақ даласы да монғол империясының құрамына кірді. Бұл тарихты біз жақсы білеміз. Бұл мына Жетісу жерінде орналасқан наймандар мен қара қытайларға қарсы күрес. Бұл Хорезм шах империясына қарсы монғолдардың жорықтары. Ол кезде бүкіл оңтүстік Қазақстан Хорезм шах империясының құрамында болған. Оның ішінде Отырар қаласын алу. Ол да біздің тарихта өте жақсы баяндалған эпизодтар. Сонымен бірге мына қазіргі Сарыарқа, қазіргі Батыс Сібір, қазіргі Батыс Қазақстан жерін мекендеген көптеген қыпшақ тайпаларына қарсы жорықтарда болған. Оны біз өкінішке орай жазба деректер аз болғасын, нақты тарихы бізге беймәлім бүгінгі күнге дейін. Біз тек қана жалпы эпизодтарды білеміз осы үлкен шайқастың. Тағы бір қызықты эпизод, бұл сол жаңа айтып кеткен Тоғырыл ханның немересі Тайбұға деген өте қызықты тарихи персонажбен байланысты. Кейбір тарихи аңыздар бойынша, кейбір мына солтүстік Қазақстан, Батыс Сібір мекендеген халықтардың тарихи аңыздары бойынша 1220 жылы Шыңғысхан Бұқара қаласын алғаннан кейін оң ханның немересі Тайбұғаға әскер беріп, оны солтүстікке жібереді. Қазіргі солтүстік Қазақстан мен Батыс Сібір жерлерін басып алып, ол жерде жеке ұлыс құрады деген тарихи аңыздар бар. Оны біз осы ұлысты біз кейін Сібір ұлысы немесе Сібір хандығы деген атпен білеміз. Ал енді жазба деректер бойынша осы бүкіл бұрынғы қыпшақ жерін
басып алғаннан кейін тек қана жалғыз Қазақстан жерінде орналасқан емес, сонымен бірге Еділдің батыс жағында солтүстік Кавказ, қазіргі оңтүстік Украина, Еділ бойын басып алғаннан кейін 1242 жылы Жошы ұлысы жеке ұлыс ретінде құрылады. Әйтеуір мына жазба деректері бойынша бізде сондай мәліметтер бар. Содан бастап біз осы Жошы ұлысының тарихын бастаймыз. Бірақ басындағы тарихы бұл тәуелсіз мемлекет емес, бұл ұлы Моңғол империясының құрамындағы ұлыстардың бірі. Шыңғысхан төрт баласының төртеуіне де бөліп төрт ұлыс берді. Оның ішінде осы қазіргі Қазақстанның жері Жошы ұлысының құрамына кірді. Жетісудан басқа Жетісу ол екінші баласы Шағатай ұлысының құрамында болды. Алғашқы мына айтып кеткендей, алғашқы жылдары Жошы ұлысы ол жеке мемлекет болған жоқ, ұлы ұлыс империясының құрамында болды. Бірақ бұл империя үлкен болғаннан кейін, бұл империясының ішінде ақпарат алмасу өте қиын болғаннан кейін, мына мысалы 13-ші ғасырдың 40-шы жылдары Жошы ұлысының құрамына кірген орыс князьдіктарынан белгілі Александр Невский, Владимир князьдігінің князі, Қара Қорым ұлы Моңғол империясының ордасына дейін 7 ай жүрген. Сондықтан әрине осындай үлкен империясыны бір орталықтан басқару өте қиын болды. Басынан бастап Жошы ұлысында, басқа ұлыстарда ресми түрде тәуелді болғанмен, іс жүзінде тәуелсіз болды. Бүкіл саяси шешімдер ұлыстар өздері, ұлыстардың хандары өздері қабылдаған, өздері шешкен. Сондықтан Жошы ұлысы мына басқа мемлекеттер, басқа көршілес мемлекеттердің көздерінде бұл басынан бастап 13-ші ғасырдың 30-шы жылдарынан бастап тәуелсіз мемлекет ретінде қарап жүрді. Бірақ тағы қайталап кетейін, ресми түрде бұл ұлы Моңғолия империясының бір бөлігі болды. Тек қана 1269 жылы Талас жерінде құрылтай жиналып, сол кезде мына Шыңғысханның ұрпақтары, төрт ұлыстың хандары келісіп осы ұлы Моңғол империясының төртке бөлді. Ол кезде Шағатай ұлысы жеке болды, Жошы ұлысы жеке болды, ұлы Моңғол империясы, төртінші ұлы Толы ханның ұрпақтары басқарған, біз оны Юань империясы деп білеміз. Себебі Қытай, қазіргі Қытай сол империясының құрамында болды да, Қытай деректері бойынша оны Юань әулеті деп атайды Шыңғыс ханның ұрпақтарын. Сондықтан біз Юань империясы деп білеміз. Және де Иран жерінде қалыптасқан Хулагу ұлысы. Үгедей ұлысы ол кезде жойылған, және Үгедей ұлысының жерін мына ұлы Моңғол империясы мен Шағатай ұлысы бөліп алған. Сонымен 1269 жылы төрт тәуелсіз мемлекет пайда болады ұлы империяның, Моңғол империяның орнында. Бұл Юань империясы, бұл Жошы ұлысы, бұл Шағатай ұлысы және Хулагу ұлысы Иран жерінде. Сол кезден бастап, мінекі біз Алтын Орданың тарихын бастаймыз. Бұның енді деректерде тарихы бізге белгілі, бүкіл хандар белгілі, жазба деректер Құдайға шүкір бар. 14-ші ғасырға дейін ішкі саяси өте тұрақты болған. Ал енді 14-ші ғасырдан бастап осы Алтын Орданың тарихында да ішкі күрес басталады. Бір әулеттің ішінде бірнеше топ бөлініп, ішкі саяси күресті бастайды. Біз енді мына қазіргі тарихта, Қазақстан тарихында Ақорда деген ұғым бүгінгі күнге дейін бар. Мына Ақорданы
бүгінгі күнге дейін тарихта осындай 13-ші ғасырда Алтын Орданың құрамында қалыптасқан мемлекет деп есептейді. Ақорданы мына қазіргі Қазақстан жерінде қалыптасқан, одан кейін соның негізінде Қазақ хандығы болған деген мемлекет деп есептейді, бірақ бұның мына жазба деректерде ешқандай дәлел жоқ. Ақорда деген сөз болды расында да, Ақорда, Көкорда деген, бірақ осы ұлыс тарихында орда деген сөз ешқашан мемлекетті белгілемеген. Орда деген тек қана мемлекеттің орталығы. Бүгінгі күнге дейін қазақ тілінде орда деген сөз бұл ханның орналасқан жері, мемлекеттің орталығы. Орта ғасырда да осы термин тек қана сондай мағынада болған. Ұлыс, жошының ұлысында біз білетін деректер бойынша, жазба деректері бойынша негізгі екі орталық болды. Бұл үлкен хан отырған Ақорда, және жаңа айтып кеткен мына үлкен мемлекетті бір орталықтан орта ғасырлық мына басқару тәсілдермен басқару өте қиын болғанмен, болғандықтан басынан бастап мемлекет екіге бөлініп кетті. Және де мемлекетте бір емес, екі хан болды. Екі анат болды. Еділдің батыс жағында негізгі жерлер Жошы ұлысының, ал енді жайықтан шығыс жағында жатқан жерлер бұл сол қанат. Жошы ұлысының сол қанаты болды. Осы сол қанатта отырған хан, ханның ордасы Көкорда деп аталған. Және де мына жазба деректерде кейбір кезде Ақорда мен Көкорда орындары әртүрлі орындар көрсетіледі. Ол түсінікті, себебі бұл ордалар көшпелі орда болды. Сондықтан орда ханмен бірге көшкен. Хан өзінің астанасы 13-ші ғасырдың ортасында қалыптасқан екі үлкен қала болды: Сарай Бату және Сарай Берке. Сарай Беркені Сарай Әл-Жадид, араб тілінен жаңа сарай деп атайды. Осы үлкен хан сарайда отырған кезде Ақорда сарайда болды. Ал енді кейбір деректерде біз Ақорданы мысалы батыс жерлерде Қырымда кездестіреміз. Ол деген сөз үлкен хан, ұлы хан Қырымға көшіп барды деген сөз, сонда Ақорда онымен бірге Қырымға көшіп барады. Ал енді мына Жошы ұлысы ыдырап ішінде талас, билік үшін талас басталған кезде, мысалы орыс хан сарайды басып алады да, бірақ одан кейін билікті қолында ұстай алмай ордасымен бірге сығанаққа көшіп кетеді, шығысқа. Сонда Ақорда, ханның Ақордасы, ханмен бірге шығысқа, сығанаққа кетеді. Содан мына парсы деректерінде шатастық пайда болды. Ақорданы бірде батыста көрсетеді, бірде шығыста көрсетеді. Сол шатас мына кейін тарихи еңбектерге кіріп кетті де, мына Ақорда мен Көкорданың орындарын шатастыра бастады. Енді бірақ мына Жошы ұлысының хандарына жақын деректер, солар өздері жасаған деректерде Ақорда бұл үлкен ханның ордасы деген түсінік өте жақсы көрінеді. Сондықтан бұндай шатастық болмау керек. Ақорда деген мемлекет ешқашан тарихта болмаған. Қазақ хандығы ешқандай мына Ақордамен байланысты емес. Қазақ хандығы мына тікелей ұлыс, Жошы ұлысы, ұлы ұлыс, немесе Алтын Орда деп атаймыз, осы мемлекеттің құрамынан шыққан, бөлініп шыққан сол мемлекеттің тарихын жалғастырады деп есептеуге болады. Бұл енді Ақорданың осындай біздің тарихымызда сондай ұғымның пайда болуы түсінікті. 1943 жылы коммунистік партияның орталық комитеті арнайы қаулы шығарған. Тарихты, орта ғасырлық тарихты зерттеу және
жеке мына Алтын Орда тарихын зерттеу жөнінде. Бұл 43 жылы татар тарихшылармен байланысты және қазақ тарихшылармен байланысты жеке қаулы болды да, сол қаулыда жалпы мына Алтын Орданың тарихын ұлттық тарихпен байланыстыру дұрыс емес. Бұл партия бағдарына, негізгі бағдарына қарсы. Бұл ұлтшылдық деген қаулы шыққасын әрине татар тарихында, башқұрт тарихында, қазақ тарихында тікелей Алтын Ордамен байланыстыру тарихшы үшін қауіпті болды. Сондықтан, мысалы, біздің мына татар ағайындарымыз, татар тарихшылары өздерінің тарихын Алтын Ордамен емес, одан бұрын болған Бұлғар хандығымен байланыстыра бастады. Ал енді қазақ хандығы өзінің негізгі мына тарихын ешқашан болмаған, ешқашан мына дүниеде жоқ Ақорда деген мемлекетпен байланыстыра бастады. Әдейі осы түсіндіру үшін қазақ ханда қайдан пайда болған, сонда Ақорда деген ұғымды ойлап тапты біздің тарихшыларымыз. Бірақ қазір заман өзгерді, енді біз ашық айталамыз, мына қазақ тарихы, қазақ хандығының тарихы тікелей Алтын Ордамен байланысты. Ешқашан бізде тарихымызда Әбілқайыр хандығы деген мемлекет болған жоқ, ешқашан біздің тарихымызда Ақорда деген мемлекет болған жоқ, ешқашан біздің тарихымызда Ноғай ұлысы деген мемлекет болған жоқ. Бұл бүкіл осы мемлекеттік құрылымдардың бәрі де өздері, сол құрылымдардың билеушілері өздерін өзі жошы ұлысының билеушілері деп есептеген. Осы мемлекеттердің, осы мемлекеттік құрылымдардың арасындағы күрес, бұл ішкі саяси күрес билік үшін бір мемлекеттің құрамында болған. Соңғы біздің мына жошы ұлысының соңғы билеушісі бүкіл ұлысты билеген, сол Алтын Орданың бүкіл территориясын билеген бұл Тоқтамыс хан болған. Оның енді Темір ханға қарсы соғыстар жөнінде де көптеген деректер бар, көптеген ғылыми еңбектер бар, оған мен жеке тоқталмайын. Осы Тоқтамыстан кейін 15-ші ғасырдың басында жошы ұлысы жеке мемлекеттерге бөліне бастады. Оған енді көптеген себептер бар. Оның ішінде экономикалық себептер бар, оның ішінде демографиялық себептер бар, оның ішінде экологиялық себептер бар. Енді экономикалық себептердің ішінде, мысалы, жаңа сауда жолдарын ашу. Бұл ұлы географиялық жаңалықтар болған кезең. Европа Үндістанға жаңа теңізбен сауда жолын ашады сол кезде. Сонымен байланысты ұлы жібек жолы, мына қазіргі Европадан Қырым арқылы ұлыс жерінен өткен, оның мағынасы азая бастады. Сонымен байланысты осы сауда арқылы өмір сүрген, халықаралық сауда арқылы өмір сүрген ұлы ұлыс бұл экономикалық дағдарысқа ұшырайды. Екінші демографиялық себеп болды. Біз қазір деректер бойынша, жаңа деректер пайда болып жатыр. Археологиялық оның ішінде деректер бойынша осы 14-ші ғасырдың соңы, 15-ші ғасырдың басында ұлы далада үлкен мына оба індеті болды, чума. Орысша айтқанда эпидемиясы болды. Сол індеттің нәтижесінде ол бір емес, бірнеше рет болған ұлы далада әр түрлі деректер бойынша 30%-дан 50%-ға дейін ұлы даланың халқы азайды сол кезде. Әсіресе ең экономикалық дамыған оның батыс аймақтарында. Жалпы жошылысында
жүзден аса қалалар болды. Оның ішінде үлкен қалалар болды, оның ішінде кішкентай қалашықтар болды. Біздің білетініміз бір 5-6 ғана үлкен қаланы білеміз. Оның ішінде Сарай-Бату жаңа айтып кеткен Сарай-Берке. Ол кез, сол кездегі мына дүние жүзіндегі үлкен қалалардың, ірі қалалардың қатарында болған. Кейбір деректер бойынша жаңа сарайда, сарай жәдетте 100 мыңнан асқан халық саны. Бұл өте үлкен қалалар деп есептеледі. Ол кезде Европаның ең үлкен қалаларының өздерінде 50 мыңнан аспаған халық саны. Осыған жақын, немесе осы саннан асатын тек қана мына Константинополь, сол кездегі мына Багдад немесе Каир қалалары болатын. Осы батыста экономикалық дамыған батыс жерлерінде өте осы індет үлкен зиян келтірген. Сондықтан халық саны азайып, енді бүкіл әскери күшті, саяси күшті мына шығыс Қазақстан жеріне орналасқан сол қанатқа көше бастайды. Сондықтан біз 15-ші ғасырдан бастап Жошы ұлысының басында сол қанаттан шыққан Тоқа Темір әулетінен шыққан, Шайбан әулетінен шыққан сұлтандарды көреміз. Оның ішінде жас 1428 жылы 17 жасында таққа отырған Шайбан әулетінен шыққан Әбілқайыр хан. Оның таққа отырған жері қазіргі Батыс Сібір, Түмен ұлысы, жаңаға айтып кеткен Сібір ұлысы. Сол жерде таққа отырып, ол өте тез мына сол қанаттың жерлерін біріктіріп, ұлы ұлыстың шығыс жерлерін біріктіріп, қайтадан осы ұлы ұлысты қалпына келтіруге әрекет жасайды. Бірақ бұл әрекет нәтижесіз болды. Жаңа айтып кеткен себептер бойынша, себептердің нәтижесінен. Сондықтан осы Әбілқайырға қарсы шыққан саяси күштер соңғы осы Жошы ұлысының соңғы қалдығы Әбілқайыр мемлекетін үшке бөліп, қазіргі мына біз енді 19-шы ғасырда қалыптасқан ұғым бар, ұлттық мемлекет деген. Сол ұлттық мемлекеттерді құрады, оның ішінде мына Қазақ хандығы. Сонда Әбілқайырдың қол астында болған жерлер үшке бөлініп кетеді. Оның бір бөлігі қазақ сұлтандарымен бірге оларға қосылғандар қазақ деген атаумен, Шыбан әулетінен шыққан Ибрагим ханмен бірге болғандар Шыбан деген атпен қалып Сібір ұлысы, жеке Сібір хандығы құрылады. Және де орталық және батыс Қазақстанда едіге әмірдің ұрпақтарының қол астында болғандар Маңғыт деген атпен, немесе біз қазіргі тарихта оны Ноғай ұлысы дейміз, бірақ өздері өзін Маңғыт елі, Маңғыт ұлысы деп атап, осы үш орталықтың арасында қайтадан біріктіру, осы бүкіл көшпелілерді біріктіру қалған, сол Жошы ұлысының қалдығында қалған көшпенділерді біріктіру үшін осы үш саяси күштің арасында күрес басталады. Аяғында мына 17-ші ғасырда қазақ хандары сол күресте жеңіп, сол кезде тәуелсіз қалған көшпенділерді ұлы ұлыстың, Жошы ұлысының, Алтын орданың тәуелсіз қалған көшпелі халқын қазақ хандары біріктіріп, біз оны енді қазақ хандығы немесе қазақ халқы, қазақ ел деп білеміз. Сонымен бірге мысалы 15-ші ғасырдан 17-ші ғасырға дейін болған маңғыттардың қол астында болған халықты, Сібір хандығының қол астында болған халықты біз жеке этнос ретінде қарау оны қателік. Олар бәрі де қазақ хандығын мекендеген тайпалармен бірге бір этнос болды, бір халық болды.
Бұл бір халықтың ішінде саяси күрес болды, әртүрлі әулеттердің арасында. Осы тарихи жады, осы тарихи түсінік мына қазақта 19-шы ғасырға дейін қалды. Мына орыс зерттеушілер өз деректерінде қалды, жазған қалдырған мына қазақтың тарихи аңыздары бойынша өте жақсы көрінеді. 1820 жылы Спасский деген зерттеуші жеке журнал жариялаған, Сибирский вестник, одан кейін Азиатский вестник деген атпен белгілі. Соның номерлерінің 9-шы номерінде 1820 жылдың мына қазақтың шығу тегі жөнінде бірнеше өзі жазып алған аңызды келтіреді. Сол енді біз білетін аңыздар бар ішінде, Алашахан жөнінде, Алашаханның мына 3 жүз жөнінде, ана Үйсін басқарған жүз, Болат басқарған жүз, Алшын басқарған жүз сарыарқаға барып, Алашаханмен бірігіп, солардан тараған халық қазақ боп есептелген деген аңыздармен бірге, ол тағы да бірнеше өте қызықты аңыздар жазып алған. Оның ішінде мысалы қазақты Сібір татарларынан шықты деген аңыз. Оны одан кейін Левшин зерттеген, одан кейін Красовский зерттеген, Красовскийдің өте қызықты осы аңыздар жөнінде қызықты қалдырған ойлары бар. Оның Красовскийдің өзінің сондай бірнеше аңызды жазып алған. Оның пікірі бойынша мына бүкіл солтүстік Қазақстанды мекендеген қазақтар өзі жазады. Ақмола облысы, Семей облысының қазақтарының бәрі өздерін өзі Сібірден шықты деп есептейді дейді. Алат деген халық болды Сібірде, сол Алаттан біз енді қазір айту өте қиын, мүмкін қателіктер шығар, мүмкін Алаш деген сөзді жазбаған шығар, бірақ оны біз қазір айта алмаймыз, бірақ сол жазылған аңыз бойынша сол халықпен қазақ бір халық болды дейді. Одан кейін сол Сібір хандығы ыдырағаннан кейін оның бір бөлігі Сібір татар болып қалды, ал енді бір бөлігі қазақ болды деген 19-шы ғасырдың бұл 30-шы жылдары жазылған қазақ даласында жазылған аңыз. Шәкәрім Құдайберді соған жақын аңыздарды келтіреді. Шәкәрімнің кітабы бойынша бүкіл қазақтар ол Алтын Орданың халқы. Шәкәрім өзі біз өзбекпіз дейді. Өзбекпен бір халықпыз дейді. Өзбектен бұрын біз ұйғыр деп аталды дейді Шәкәрім. Ұйғыр деген жаңа айтып кеткен бұл көне түрк елі. Көне түрк елі ұйғыр деген сөзді Шәкәрім өзі біріккен ұйу деген сөзден пайда болды, біріккен халық деген түсінікті білдіреді дейді. Ал енді одан кейін Алтын Орда кезінде біз өзбек деп аталдық, өзбекпен бір халықпыз. Осы ұлы өзбек ұлысы тек қана Жәнібек кезінде бөлінеді деп, мысалы Шәкәрім айтады. Шәкәрімнің енді кітабында келтірген бұл негізгі мына қазақтың тарихи жадында қалған оқиғалар. Оған мына мысалы Құрбанғали Халид деген белгілі тарихшы, «Бес тарих» деген кітабын білеміз. Ол ұлты татар, бірақ өмір бойы Шынжанда молда болған, Қазақстан жерінде болмаған, бірақ кітабы Қазан қаласында шығады, «Бес тарих» деген. Ол өзі сол тарихты мен Найман тайпасының қазақтарынан естідім дейді. Сонда да ол қазақтарды мына ұлыс Алтын Орданын шығарады. Алтын Орданың халқы бұл қазақ халқы деп Құрбанғали Халид есептейді. Бұл деген сөз мына қазақтың тарихи жадында Алтын Ордамен байланыс ешқашан үзілген жоқ. Мен енді мына Шоқан Уәлихановтың айтқан қайталамай қояйын, ол баршаға мәлім дүние. Шоқан Уәлиханов бірнеше еңбегінде оны қайталап айтып кетті. Қазақтар бұл ұлы ұлысының
халқынан тарайт деп, өздері есептейт деп. Бұл мына Алтын Орда мен Қазақ хандығының арасындағы осындай шек қою тек қана айтып кеткендей, мына 43-ші жылдан ғана басталады. Және де осы соңғы кезге дейін оқулықтарда ол сақталып тұр. Бірақ қазір соңғы 3-4 жыл ішінде жағдай өзгерді. Көптеген жақсы ғылыми зерттеулер шығып жатыр. Одан арда әрі де осы зерттеулер жалғасады деп ойлайып. Сондықтан мына жошылысының тарихын біз Қазақ мемлекеттілігінің, Қазақ хандығының тарихының бір саты деп есептеуге болады деп айтқым келеді.